Мақтаралдық 28 баспанасыз отбасы пәтерлі болады. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Мамин суалған ауылдарға келген жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Мақтарал ауданындағы балабақша, монша мен апатты жағдайда жатақханада тұрған 28 отбасына жаңа ықшам ауданнан баспана алдымен салынатын болды. Бос тұрған ғимараттарды еш құжатсыз пана етіп келген жандар енді жаңа да жайлы баспанаға ие болады. Олардың барлығы су басқан ауылдардың тұрғындары. Баспана тауқыметін тартқан отбасылардың басшыларға айтар алғысы шексіз. Мен Боранова Шолпан. Осы этажда тұрғаныма бір 6 жыл болды. 6 жылдан бері осы жерде тұрамыз. Кеше төтенше жағдайда су алып кетті ғой барлық ауылымыз бойынша. Бізге үй бере ма, бермей ма деп ойлап едік. Министріміз келіп, Аллаға шүкір бар екен, жоғарыдаларымыз бар екен, осы үй беретін болды. Мырзакент қаласынан 100 шаршы метрден үй салатын болды. 10 отбасымыз тұрамыз осы жерде. Мен жалғыз бастана 3 баланың анасымын. Осы ауылда тұрғаныма 6 жылдан асып жатыр уже. Осы қонысқа тұрғанымызға 6 жыл болды. Көршілерім 10 үй. Үй бермей ма деп қорқып едік, далада қаламыз ба деп. Қуанып жатырмыз енді министрліктен келіп, жоғары жақтан келіп үй береміз деп шешім айтып кетіпті. Мырзакент қалашығынан үй салады екен. Аллаға шүкір, мыңда мың рахмет, президентімізге рахмет, министрлігімізге рахмет. Бір бөлмені ортасынан бөліп алып тұрдық, бір үйді бөліп алып тұрдық. Енді баратын жер, басатын тау болмаған соң осы жерде тұрып жатырмық қой бәріміз, оның отбасы. Жоқ қой, бізде үй салып алатын жағдай да жоқ. Жалғыз бастылар, жағдайы нашар, көп балалар тұрады да бұл жерде. Осы жерде тұрамыз. 10 жылдан асқандар бар бұл жерде тұрғандар. 15 жылдан асқан, 30 жылдан асқандар да бар, өтірік айтпай қояйын. Қазір бәріміз тұрамыз осы 10 отбасы осы жерде. Көшіреміз деді ғой, 10 отбасына 10 үй береміз деп уәде беріп кетіпті министрліктен Мырзакент қаласына. Дайынбыз, көшуге дайынбыз, рахмет, үйлі қылып атқандарына рахмет, Аллаға мыңда мың шүкір, басшыларымызға рахмет, президенттерімізге рахмет. Осы жерде неше жылдан бері осы жерде тұрамын, енді кеше мына суға кеткен екен, бір қызық болып енді үй бере ма, бермей ма, бұл қандай жағдай болады, далада қаламыз ба дедік. Енді Құдайға шүкір, Алланың бұйырғанын несеген, үй береміз деп жатыр, оған да Құдайға шүкір. Енді білмеймін, жаңадан салынып жатқан жақ бар ғой жаңағы. Ол жердің аты қандай екен де білмейді екен. Сол Мырзакент жақтан енді. Сол жақтан береміз деп жатыр енді. Бұл жерде қанша жыл тұрдыңыз? Бұл жерде мен 22 жылдан бері тұрып жатырмын. Ең старый тұрған мен. Жағдай жоқ, мысалы, бүйтіп үй алып кетуге де жағдай жоқ. Мысалы, балдарым жас болды. Енді мына енді жас балдарым, үлкенім енді жұмысқа тұрып, жұмыс істеп әйтеуір папасы екеуі енді осы үйді дәу етеміз ба деп жүрек. Мынандай жағдай болған екен, вообще шок болып біз отырып қалдық. Бір домға сеніп жүргенбіз енді. Үйіміз бар ғой, ауылға келсек әйтеуір жұмыс істеп өз қысқа қарай осы жерге келіп, жатып кетіп жүргенбіз ғой енді. Мынандай болған екен далбасылап не істерімізді білмей енді Құдайға шүкір әуелі Алла одан кейін мына үлкен кісілер арқылы үй алып жатырмыз енді оған да Құдайға шүкір енді әрине көшуге дайынбыз бүгін берсе бүгін кетейін деп тұрмыз шынымен мына жағдай мен үйдің ішін көрсеңіз сіз жылайсыз ана ішінде алған кілемдеріміз холодильниктеріміз ағып жатыр ішінде бәрі шынын айтқанда ол мен мына есіктен кіре алмай өткенде терезені сындырып кірдім өтірік емес ол арқадан көрсеңіз де болады ішінде кілемдерім бәрі батпаққа батып жатыр.